Salut, messieurs. саламатсыз апай. Саламатсыз апай. Сіздер қаншадан мен алдық кейін? Сәлетсі. Сәлетсі. Презентацияңыз. Дұрай қаншадан жиналды топтан? Қазір апай қараймын. Бас аяғымыз жиналса бастай берейік. 41. Жоқ, топтан. Ол басқа топта отыр. Балалар қосылды ма? Жақсы балалар, олай болса, бүгінгі сабаққа деген көңіл күйлеріңіз қалай? Күшті апай. Керемет. Дұрайдікі керемет екен, жақсы. Тағы кімнің көңіл күйі қандай? Жақсы, барлығымыздың көңіл күйіміз тамаша болса, онда сабақтың соңына дейін осындай жақсы көңіл күймен қалуларыңызға тілектеспін. Олай болса, бізде үй тапсырмасы Сәкен Сейфуллиннің сырсандық өлеңі болатын. Біз сіздерге қазір Тривенти платформасы арқылы викториналық сұрақтарға жауап берсек. Сіздерге қазір экранда код көрсетіледі, сонымен тездетіп кірсеңіздер. Нұрай қосылды. Тездетеміз балалар, екі адам ғана қосылдыңыздар. Ерекше осы. Тездетеміз, үш адам қосылды. Төртеу, баян қосылды. Жақсы, ақырында қосыла бересіздер, біз бастай берейік. Сәкеннің шын есімі кім? Жақсы. Өлеңдер жинағын табыңыздар. Туған жері және туған мекені, жылын және мекенін табамыз. Ақын алғашқы еңбек еткен жері. Жақсы, 25% жақсы, дұрыс жауап беріпсіздер. Прозалық шығармалары.
прозал шығармаларын барлықтарын сұрыптаптыңыздар. Сырсандық өлеңінің тақырыбы, өткен сабақта сырсандық өлеңін жатқа айтқан болатын сіздер, оқып талдаған біз тақырыбы. Жақсы. Яғни бүгін сабаққа сонда жақсы дайындықпен келіпсіздер, өткен сабақты жақсы меңгеріпсіздер, міне алдыларыңыздағыдай барлықтарыңыз ұпай жинай алдыңыздар. Енді балалар, үй тапсырмасына мен сіздерге диаграмма жасап келдім. Шолу жасап шығайық. Бізде сыныпта 30 бала. Білу түсінудің тапсырмасын барлықтарыңыз толық орындағансыздар. Қолданудың тапсырмасын 29 бала орындапты. Талдаудың тапсырмасын 24 бала орындапты. Жинақтау бағалау деңгейіне бізде 20 бала жеткен екен. Яғни алдыңғы сабақтарда 17-15 бала орындап жүрсеңіздер, бізде яғни жоғары ілгерілеу бар екен. Енді балалар, алдарыңыздағы суреттерге назар салсаңыздар, бұл суреттерде кімдер бейнеленген? Бұл суреттің бүгінгі тақырыпқа не қатысы болуы мүмкін дейсіздер? Өз ойларыңызды айтсаңыздар. Бүгін тарихи сауал өтеміз, апай. Тарихи шығарма өтеміз мүмкін дейсіз, жақсы. Тағы... Апай, мен бірінші адамды айтайыншы. Біздің мына суретте бірінші тұлға ол Абылай хан болатын. Яғни қазақтың аса танымал белгілі беделді хандарының бірі. Дұрыс айтасыздар, Абылай хан. Тағы кімді таныдыңыздар, балалар? Екіншісінде Кенесары хан. Кенесары хан дейді, жақсы. Үшінші кім? Үшіншісі Ағыбай батыр. Ағыбай батыр, дұрыс айтасыздар. Төртіншісі Асан қайғы. Асан қайғы. Асан қайғы. Жақсы. Яғни, балалар, бұл суретте көрсетілген адамдардың барлығы бүгінгі біз өтетін қаһар романның басты кейіпкерлер екен. Бүгін біз сіздермен Ілияс Есенберлиннің өмірі, шығармашылығы және қаһар романның бірінші бөлімін өтеміз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты Ілияс Есенберлиннің өмірі мен шығармашылығымен танысу, көшпенділер трилогиясының үш кітаптан тұрады, сіздер білесіздер, соның қаһар романына тоқталу, яғни сол туралы мәлімет аламыз және қаһар романның басты кейіпкерлеріне талдау жасаймыз. Бейне жазбаны тыңдаймыз, балалар. Ілияс Есенберлин 1915 жылы 10 қаңтарда Ақмола облысы Атбасар қаласында дүниеге келді. Әр күні бір өзгеріс, әр айы бір төңкеріс әкелген сапырылысқан кезеңге тән ауыртпалық, сәби Ілиястың ауыр да арпалысқа толы тағдырын ес білмей тұрған кезінен ақ белгілеп берді. 20-шы жылдардың бас кезінен басталған бүкіл халықтық ауыр тұрмыс, ашаршылық, жұқпалы ауру болашақ жазушының әке шешесін қабат шалмап, тұл жетім қалады. Алғашқыда қараусыз, көше кезіп жан сақтаған 9 жасар болашақ жазушы балалар үйіне өткізіледі. Ол бала күннен ертегі жыр аңыздарға жеткілікті сусында өсті. Себеп ол кезде халық арасында қазақ тарихына жетік ауыз әдебиеті өкілдері аз емес болатын. Кейін шығармасына арқау еткен қаһармандар Асан қайғы, Бұқар жырау, Қобыланды кенесарылар жүргегінен таныс есімдер еді. Ілияс Есенберлин, балалар, өздеріңіз жаңа бейне жазбалатындағандай, 1915 жылы Ақмола облысы Атбасар қаласында дүниеге келген екен. Әкесі Есенберлі, ерте қайтыс болған анасы екеуі.
оның інісі Раунақ екеуі жетім қалады. Сөйтіп Раунақты туыстары асырап алады да, Ілиясты жетімдер үйіне өткізеді. Ілияс осы жетімдер үйінде оқып жүрген кезінде мектеп қабырғасынан бастап, қабырға газетіне алғашқы өлеңдерін жариялай бастайды. Әдебиет және тағы басқа пәндерді сүйіп оқиды. Мектепті аяқтағаннан кейін жұмысшылар факультетіне жұмысқа тұрады. Кейін жоғарғы оқуды армандап, Алматы қаласына келіп, Тау-кен институтына түседі. Оны 1940 жылы аяқтайды. Жезқазған рудниктерінде инженер болып жұмыс істейді. Осы кезде әскерге алынады. Әскерде жүрген кезінде екінші дүниежүзілік соғыс басталады. Сөйтіп майданға алынады. Майданда ауыр жарақат алып, 1944 жылы елге оралады. Еліне келгеннен кейін Алматы қаласына келіп, әртүрлі жерлерде қызмет етеді. 1940 жылы Тау-кен институтын бітіреді. 1942-47 жылдары Қазақстан компартиясында жұмыс істейді. 1947-51 жылдары Қазақ мемлекеттік филармониясының директоры қызметін атқарады. 1953-54 жылдары геология министрлігінде аға инспектор қызмет атқарады. 54-55 жылдары Берсүгір шахта басқармасында бастығы болады, яғни Ақтөбе облысында. 1955-57 жылдары Қазақ мемлекеттік көркем әдебиет баспасының аға редакторы. 1958-67 жылдары Қазақ киностудиясының аға редакторы, сценарий эртология мүшесі болады. 1967-71 жылдары жазушы баспасының директоры болады. 1971-75 жылдары Қазақстан жазушылар одағының екінші хатшысы болып қызмет атқарады. 1983 жылы Алматы қаласында дүниеге озады. Қазір ақынның атына осы Атбасар қаласындағы мектеп және Алматы қаласындағы бір көше есімі берілген екен. Ілияс Есенберлин шығармаларын алғаш поэзиядан бастаған, 1945 жылы Айша, Султан поэмаларын жазған, кейіннен 1960 жылдардан бастап проза жанрына қалам тартқан. Өзен жағасында Толқиды Есіл повестері, Айқас, Қатерлі өткел, Қашықтар, Қаһар, Алмас қылыш, Алтын құс, Жанталас, Көлеңкеңмен қорғай жүр сияқты романдары осының куәсі. Көшпенділер трилогиясы бүгін сіздермен өтетін ерекше шығарма, себебі 30 тілге аударылған құнды шығарма екен. Көшпенділер трилогиясы балалар алдарыңызға ұсынғандай үш кітаптан тұрады. Алмас қылыш 1971 жылы жазылған, Жанталас 1973 жылы жазылған, Қаһар үшінші кітабы болғанмен бірінші жазылған кітап екен ол 1969 жылы жарыққа шыққан. Осы ең алғашқы кітабы 15-16 ғасырдағы Қазақ хандығының құрылуы, Әбілқайыр ханның және Жәнібек пен Керейдің хандық үшін таласы суреттеледі. Екінші кітап Жанталаста 17-18 ғасырлардағы Қалмақ хандығының Қазақ еліне опасыздық шапқыншылығы, Алакөл маңындағы Ордабасы өңірінде болған қырғын ұрыстар, Қазақтың шетел басқыншыларымен күресі, Әбілқайыр ханның Қазақстанның батыс бөлігі мен Ресей патшалығы үшін қол астына кіруі сипатталады. Үшінші кітабы Қаһарда 18-ші ғасырдағы Абылай ханның бастаған қазақ халқының қалмақ басқыншылары үшін талқан етуі, Қазақ хандығының дербестігі, Абылай хан мен оның батырлары тәуелсіздік үшін күресі баяндалады. Енді балалар осы алған білімімізді пысықтау үшін тапсырмаларға назар аударайық. Әдеттегідей Блум таксономиясы бойынша сіздерге 6 тапсырма әзірленді. Бірінші білудің тапсырмасы балалар 50-54 бал аласыздар. Көшпенділер деген кімдер? Көшпенділер деп айтқанда көз алдымызға кімдер елестейді? Жалпы көшпенділерге анықтама берсеңіздер. Сонымен көшпенділерден. Жақсы, Нұрай айта ғой. Көшпенділер дегеніміз, яғни бір орында тұрмайтын, әр жерде тұрақ ететін адамдар. Яғни олардың белгілі бір жерде бір қонысы болмайды. Өздеріне керекті заттармен, яғни киіз үй деп те алсақ болады, сол арқылы өздеріне қалаған жерлеріне жүріп көшіп жүре береді. Көшіп қонып жүретін адамдар. Жақсы. Көшпенділер дегенде көз алдымызға не елестейді? Киіз үй. Жақсы, киіз үй дейді. Анель айта ғой. Апа, мен есім.
Көз алдыма көшпенділер деген кезде киіз үйлерді жинап алған, үлкен-үлкен арбалармен жүрген. Күйе мен көшіп қонып жүрген. Жақсы. Соны мен көшпенділер дегеніміздің анықтамасын шығарай. Кімдер екен олар? Айта ғой. Көшпенділер дегеніміз жылдың төрт мезгілінде көшіп қонып жүретін негізгі кәсіп мал шаруашылығы болып. Жақсы. Сонымен балалар, көшпенділер дұрыс айтасыздар, көшіп қонып тіршілік ететін негізгі кәсібі мал шаруашылығы болып табылатын халықтарды айтады екенбіз. Қазақ халқы ертеде өздеріңіз білесіздер, жаңа айтып атсыздар, жылдың төрт мезгілінде төрт түрлі жаққа малға ыңғайлы болу үшін көшкен. Жазда қайда көшкен балалар? Жайлауға, қыстауға, күздеуге, көктеуге. Келесі тапсырма. Қаһар романының басты кейіпкерлері, бағана сіздер атап бердіңіздер балалар, енді соны арғатай, олар кім екен, және ол туралы не білеміз, осы кестені толтырып берсеңіздер. Кім дайын? Екі минут уақыт беріледі сіздерге осы тапсырмаға. Абылай хан ол кім? Кенесары хан ол кім? Ағыбай батыр, Асан қайғы. Соны мен балалар кім? Абылай хан туралы. Абай хан туралы айтсам бола ма? Жақсы айттыңыз, ана елдің байланысы нашар болып тұр, айта ғой. Бұл бізде баян бар? Бірінші кейіпкер ол бізде Абылай хан болып тұр. Абылай ханның шын есімі Әбілмансұр 1771-1781 жылдары аралығында өмір сүрген қазақ хандығының 18-ші ханы болды есептелінген. Жақсы. Кенесары ол туралы кім айтады екен? Айта қойыңыз. Кенесары 1802-1847 жылдар аралығында өмір сүрген мемлекет қайраткері, әскери қолбасшы және де қазақ халқының 1837-47 жылдар аралығындағы ұлт азаттық қозғалысының көсемі және де қазақ хандығының соңғы ханы. Жақсы, келесі бізге. Апай, мен айтсам ол ма? Айта ғой, Ағыбай батыр. Ағыбай батыр 1802 жылы дүниеге келген, және қазақ халқының тәуелсіздігі үшін күрескен батырлардың бірі болып саналады, және де қолбасшысы, және де қазақтың ханы Кенесары Қасымұлының Ресей отаршылдығына қарсы көтеріліске бірге өзінің үлесін қосқан. Яғни тәуелсіздік үшін өзінің жаңағы көтерілісін де бастаған. Өз үлесін қосқан батыр екен. Жақсы. Келесі кейіпкеріміз Асан қайғы. Апай, айтсам ба ма? Айтыңыз, Гүлдана. Асан қайғы ол ақын, жырау, би және Әз Жәнібек ханның ақылшысы болған. Тағы не іздеген еді Асан қайғы? Тарихтан білесіздер ғой. Жердің шұрайлы жерін іздеген. Өзінің түйесімен бір. Желмаясына мініп алып жер ұйықты іздеген адам екен. Жақсы. Өздеріңіз міне айтқандай дұрыс айтасыздар балалар. Абылай хан шын есімі Әбілмансұр екен. 1771-1781 жылдар аралығында билік құрған екен. Қазақ хандығының 18-ші ханы болған екен. Келесі Кенесары хан 1802-1847 жылдары өмір сүрген әскери қолбасшы, мемлекет қайраткері, қазақ халқының 1837-47 жылдардағы ұлт азаттық қозғалысының көсемі болған. Қазақ хандығының, яғни соңғы ханы болған екен. Келесі Ағыбай батыр, өздеріңіз айтқандай, қазақ халқының тәуелсіздігі үшін күрескен әйгілі батыр, қолбасшы, қазақ ханы Кенесары Қасымұлының Ресей отаршылығына қарсы жүргізген көтерілісінің басшысы болған екен.
Одан кейін кейіпкеріміз Асан Қайғы 14-ші ғасырдың аяғы мен 15-ші ғасырдың басында өмір сүрген мемлекет қайраткері, ақын, жырау, би, философ екен. Әз Жәнібек ханның ақылшысы болған, әкесі Сәбит Арал өңірінің Сырдария жағасында мекен еткен екен. Қызылорда облысы Шиелі ауданы Жеті Әулие қорымындағы Асан ата кесенесі, Асан Қайғы мазары сол жерде бар екен. Қазір балалар, мен сіздерге тыңдалым тапсырмасын ұсынамын. Берілген видеоны толық тыңдап отырыңыздар. Тыңдап болғаннан кейін тыңдалым картасын толтырасыздар. Тақырып бойынша, яғни тақырып қоясыздар. Және үш маңызды ақпарат бейнежазбадан алған, естеріңізде қалған 10 сөзді, және осы бейнежазбада не қызықты болды сол ақпаратты, және өз көзқарастарыңызды толтырасыздар. Сондықтан бейнежазбаны мұқият тыңдаңыздар. Әлия Сейсен Берлиннің атағын әлемге танытқан қаһар, алмас қылыш, жанталас атты тарихи романдарынан тұратын көшпенділер трилогиясы. Жазушы өзінің тарихи трилогиясында қазақ елінің 15-19 ғасырлардағы тәуелсіздік үшін табандық күрестерін көркем суреттейді. Үш кітаптың өзара тығыз байланысты ортақ мәселелері бар. Бірі, 15-19 ғасырлардағы қазақ қоғамының ішкі қарым-қатынасы, екіншісі, халқымыздың тәуелсіздік үшін күресі, үшіншісі, осы жолда шетел шапқыншылармен жанталасқан шайқасы. Жүздеген ірі кейіпкерлердің арынды тартыс күресі, ой сезімі, ісі, тарихи оқиғалар толқында көрінеді. Соғыс, ел қорғау, тағы үшін, жер үшін қырқысу күресі, шулы мұхиттай құлағы жарады. Алмас қылыш романында Дешті Қыпшақтың қаһарлы ханы Әбілқайырдың кезінде қазақ руларының қазақ хандығы қол астына топтасуы, бір жағы Әбілқайыр, екінші жағы Жәнібек керейлердің тәк пен тәж үшін таласы, хан ордасындағы шытырман оқиғалар, алдау мен зорлықтар тізбегі баяндалған. Кітаптың бірінші бөлімі Әбілқайыр ұлысының екке бөлінуі жағдайын көрсетуге арналса, екінші бөлімінде қазақ хандығының ішкі сыртқы жаулармен кескілескен күрес үстінде шынығып ширауы, сол жолдағы қыруар кедергілер мен қиындықтар көрсетілген. Романның басты идеясы қазақ руларының бірлесу, бір хандықта ынтымақ құру мәселелері. Жанталас романында 18-ші ғасырдағы қазақ еліндегі әлеуметтік қоғамдық тартыстар, халық басын өткен саналуан оқиғалар бейнеленеді. Абылай хан, Бұқар жырау тектес, тарихи қайраткерлердің образдары жасалған. Қаһар романында 19-ші ғасырдың 30-ші, 40-ші жылдарындағы Кенесары Қасымұлы бастаған Ресей отаршылдығына қарсы қозғалыстың жай-күйін суреттейді. Мұнда жазушы жұртқа бұрыннан белгілі тарихи оқиғаларды тізе отырып, ондағы адамдардың күйініш сүйінішін, арман өкінішін, мұрат мақсатын кейіпкерлер тағдырымен шебер көрсеткен. Жақсы балалар, олай болса, тапсырманы кім түртіп тыңдалым картасын толтырды екен? Қандай тақырып қойдыңыздар, қандай маңызды үш ақпарат алдыңыздар, естеріңізде қалған 10 сөз, қызықтырған ақпаратпен және өз көзқарастарыңызбен бөліссеңіздер. Сонымен кім дайын? Апай, мен айтсам ба? Жақсы, айта ғой. Тақырып
қой дегенге мен былай жаздым, көшпенділер трилогиясы. Ал үш маңызды ақпарат көшпенділер трилогиясы бөлінеді. Ке Алмас Қылыш, одан Жанталас және Қаһар романы. Есіңде қалған он сөз ол тарих, әлеуметтік қоғам, қайраткер, арман, мақсат, трилогия және Керей хан, Жәнібек хан. Ал мені қызықтырған ақпарат ол бұл романдарда тарихта болған тұлғаларды және оқиғаларды суреттеген. Және тақырып бойынша өз көзқарасым негізінде көшпенділер трилогиясы мені өте қатты қызықтырды, себебі ол жерде тарихта болған оқиғаларды ғана суреттеді. Жақсы, балалар. Тағы кім не толтырды? Айтсам бола ма? Айта қойыңыз. Ол бізде? Мен қойған тақырып ынтал құралай. Құралай айта ғой. Мен қойған тақырып атаға әлемге танылған көшпенділер трилогиясы. Жәйде мен үшін маңызды болған үш ақпарат. Трилогия Қаһар, Алмас Қылыш және Жанталас атты үш романға бөлінеді. Екінші тарихи трилогияда қазақ елінің 15-ші, 19-ші ғасырлар кезеңіндегі жағдайы суреттелген. Және де мұндағы кейіпкерлер хандар, батырлар және де билер, ақын жыраулар. Ал мен есімде қалған 10 сөз көшпенділер, тәуелсіздік, хандық, роман, тарихи, қазақ қоғамы, қазақ хандығы, тағы үшін талас және де Абылай хан есімде қалды. Мен өз көзқарасым көшпенділер трилогиясы мен үшін ең ерекше тарихи роман болып есептеледі. Мен оқып көрген, мен тыңдаған романдардың ішіндегі ең ерекшесі. Сол қоғамы жәкейін түгел мен баяндайтын бір жайлар десем де болады. Жақсы. Тағы кім оқып керек? Я Нұрай оқи ғой. Жаңа құралай айтқанда үш бөлімге бөлінген, яғни сол үш бөлімнің әр бөліміндегі не туралы айтылғаны мен үшін қызықты болды. Есімде қалған он сөз Ілияс, Керей, Қаһар, Алмас Қылыш, трилогия, тәуелсіздік, кітап, мәселе, қазақ деп алдым. Мені қызықтырған ақпарат осы трилогияның біз үшін кішкене видеода, кішкентай ғана 10 секунд, 20 секундтық видеода бізге қызықтыратындай қылып істелген, яғни осыдан кейін әрбір қазақ баласы осы трилогияны оқуға міндетті деп ойлаймын. Ал тақырып бойынша көзқарасым. Маған мен жаңа осы көшпенділер трилогиясы туралы бұрын естісем де бүгін осы қызығырақ қылып естідім. Яғни осыдан кейін мен осы трилогияны оқуға жаңа қалай өзім шабытым ашылды десем де болады. Және де осының ішіндегі бір бөлім Алмас Қылыш бөлімі бойынша біздің қазақ елінде Қазақ фильм киностудиясында кино түсірілген болатын. Дұрыс айтасыздар. Және көшпенділер де фильмі түсірілген болатын 2005 жылы, иә. Жақсы, бізде жігіттер жағы бүгін көрінбейді ғой. Бір жігіт бар ма екен? Темірлан, Азат. Енді бір жігіт оқып берсе, содан келесі тапсырмаңызға көшсек. Жігіттер жағы үнсіз ғой бізде. Темірлан бар ма сабақта? Жақсы. Яғни ертең біздің қыздар қорғайтын сияқты ғой бізде. Келесі тапсырмаға көшсек ондай болса. Келесі тапсырма балалар талдаудың тапсырмасы ақынның өмірі мен шығармашылығын хронологиялық кестеден жан мен айтқан кезде тыңдадыңыздар, соны қаншалықты меңгергендеріңізді орналастырайық. Ерник апсы арқылы орындаймыз балалар. Енді балалар қараңыздар, алдыларыңызда суреттер берілген, ақынның өмірбаянына байланысты, қандай қатысы болуы мүмкін, қай суреттен нені байқадыңыздар, қай жылдарға орналастырайын, сіздер айтып отырсаңыздар, мен соны орналастырсам.
мына жерде менин эң биринчи көзүмө элестеген жанагындай көрүнгөн сүрөттүн бири бул мына согуш майданы болуп жатыр. Яғни ол бул жерде экинчи дүйнө жүзүлүк согуштагы Казакстанга тиешеси Улуу Отан согушу. Яғни 1941-45 жылдар аралыгында. Жақсы, енді бұл ақынның өміріне не қатысы болуы мүмкін? Соғыстың? Өйткені жаңа сіз айтқанда Ілияс Есенберлин әскерде жүрген уақытында майданға алынған бұл. Жақсы, яғни 1944 жылы. Қырқыншы жылдан бастап. Қырқыншы жылдан екен. Жақсы, орналастырды. Келесі. Айта ғой, Құралай. Апам айтыңызшы. 1915 жылы ақын Атбасар қаласында дүниеге келген болатын. Дұрыс айтасыздар. Келесі сурет. Тағы. Қалған суреттерде не байқап тұрсыздар? Мына екінші суретте менің ойымша жаңа Алматы қаласының жаңағыдай уже өркендеген уақыты деп ойлаймын. Сондықтан мына бұл емес апай, ана қонақ үйлер сияқты болып тұр ғой бір. 1980 жылдарға сәйкес келеді деп ойлаймын менің ойымша. Бұрын сол сепен сол сепен бұны сепен үшке апарайық, я? Себебі ақын осы жерде өмірден озған болатын. Жақсы. Енді кетеп апар үш сүретіміз қалды. Таукен, кезіндегі Таукен институты қазір Қаныш Сәтбаев атындағы ұлттық техникалық университет. Бұның не қатысы бар? Ақынның өміріне? 30-30 жылы. 1936 жылы Таукен институтына оқуға түскен болатын, оны 1940 жылы аяқтаған болатын. Жақсы. Енді бізде бір сурет қалды. Филармонияда қашан жұмыс істейді? Абажай немесе бір филармония деп ойлаймын. Филармония қашан жұмыс істейді? Сол филармонияда директор мамандығын атқарған болатын. Ау, 1947 жылдары жұмыс істейді. 44-ші жылдар. Көрейік ал. Ой, екеуі қате болды бізде. Қалған дұрыс тапты. 44-47. Екеуін орналастырып қойдық қой деймін. Яғни филармонияда қызмет еткен жылдарын жатастырдық және жаққа қарайық. Енді көрейік. Екеуін орналастырып. Жақсы міне балалар, енді дұрыстықтық, жарайсыздар. Олай болса, келесі тапсырмамыз жинақтауды тапсырмасына көшейік. Жинақтау тапсырмасында балалар, сіздер 85-89 бал алу үшін төмендегі тапсырманы орындайсыздар. Төрт сөйлем тәсілі бойынша қазақ әдебиеті тарихындағы ең көп роман жазған қаламгер Ілияс Есенберлин деген ойды түйіндеп жазу керексіздер. Ілияс Есенберлин өмірінде 16 роман жазған екен, сондықтан осы ойды түйіндеп жазсаңыздар. Бірінші пікір, дәлел, мысал және қорытынды жазамыз. Жақсы. Кім айталады өз ойын жинақтап, пікір, дәлел, мысал келтіре алады. Кезектегі балалар уақытымыз аз қалды. Бір адам бізге осын жинақтап айтып берсе, бағалауды үйге аламыз. Мен айтсам ол ғой. Жақсы, Нұрай. Айта ғой. Бірінші пікір Ілияс Есенберлин. Себебі. Екінші дәлел болса, себебі ол 16-дан астам роман жазған. Үшінші, мысалы оның көшпенділер трилогиясы бойынша, көшпенділер және алмас қылыш тағы да басқа көптеген фильмдер түсірілген болатын. Яғни көшпенділер трилогиясын желісімен. Төртінші қорытынды, Ілияс Есенберлин қазақтың ұлттық жазушыларының бірі, яғни оны барлық қазақ ұлттының балалары білу керек деп ойлаймын. Себебі ол елі үшін өзі романдарын, тарихи романдарын жазған болатын. Сондықтан оны білмеген қазақ баласы, қазақ баласы үшін ол ұят деп ойлаймын. Жақсы, рахмет балалар. Келесі тапсырманы мен сіздерге айтып өтейін, оны үйге аласыздар, бағалау тапсырмасын.
Бұл жерде балалар сіздерге сілтеме беріліп тұр. Осы сілтемеден интернеттен көшпенділер фильмін көреміз және соның сценарийіне баға беріп, хабарлама жазамыз. Қазір балалар оны үйге аласыздар, иә? Және сонымен қатар Ілияс Есенберлин нөмірі шығармашылығы Қаһар романының бірінші бөлімін оқимыз үйден. Қазір чатта балалар SMS әдісі арқылы бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңізбен кері байланыс жіберсеңіздер маған. Яғни мен үшін қызықты, яғни сіздер үшін не қызықты болды бүгін сабақта, нені жақсы түсіндіңіздер, және нені әлі де іздену керексіздер. Сол туралы. Аналар көретінде жібергенде, чаттан көрегім ба? Жақсы балалар, чатқа жаздық па? Бір-екі адам жинақтап жіберіңіздер, уақытымыз аяқталды балалар, кім оқып береді екен? Чаттағы зумға жаза беріңіз, зумдағы чатқа жаза беріңіздер. Жақсы, махаббат десеңіз оқып бере ғой өзіңдікін. Мен үшін қызықты болды дейді баян, маған сабақ ұнады, сабақ керемет деңгейде өтті дейді. Мен үшін сабақ қызықты болды дейді. Жақсы, Нұрай, сіз бір жинақтап айтып жіберіңіз, сонымен сабағымыз аяқталды. Үшеуіне тоқталайық. Тақырып қатты ұнады, себебі ол біздің тарихи тақырыпқа сай. Яғни біз деген қазақ баласы болғасын өзіміздің тарихымызды білу керек біз деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі тақырып біз үшін өте жан жақты қызықты болды. Және сіз істеген презентацияда күшті болды. Жақсы, және ізденетін нәрсе жоқ па сіз үшін, бәрі жақсы деңгейде. Мен үшін енді ары қарай іздену керек ол жағы көшпенділер трилогиясын оқу кітап. Қаһар романын үйден бірінші бөліммен танысамыз, кейінгі сабақта қалған бөлімдермен танысатын боламыз. Жақсы балалар, олай болса, бағаны сіздерге Платонысқа қоям. Мен жаңа өзіме түртіп жазып отырдым. Сабақта жақсы қатысқан, яғни белсенділерге жоғары баға қойылады, білесіздер, иә? 100-ден жоғары 94-ден ары қарай балды аласыздар. Платонысқа орындап, бүгінгі тапсырманы жұмыс дәптерлеріңізге орындаңыздар және Платонысқа жүктеңіздер. Олай болса, сау саламатта болыңыздар. Келесі кездескенше. Рахмет. Сау болыңыз.